Екпе осында зиялы қауым өкілдерде белсенділік танытып жатыр. Қоғам қайраткерлері вакцина індеттен құтылудың ең тиімді тәсілі екенін айтады. Олар тұрғындарды өз жақындарының сондай-ақ жалпы халықтың алдындағы жауапкершілікті сезініп, қауіпті індеттен сақтануға шақырды. Бір мекемеде 10 адам жұмыс істесе, 9-ы алды вакцинаны, біреу алған жоқ. Не болады ол? Ана бір адам барлық уақытта ана 9 адамға қауіптендіріп тұрады. Мен сондықтан вакцинаны барлығы алу керек. Сонда жаңа ештеңеден қорықпай қауіпсіз жұмысқа шығу керек, жұмыс істеу керек. Қаншама біз білмейтұғын адамдар өмірден өтіп кетіп атыр, отбасылар мен әйелдері менен кетіп атыр, көріп атырсыздар. Соның барлығы сол вакцинаға үлгірмей қалды деп атанамыз деп балалар өкініп атыр хабарласқанымызды. Сондықтан вакцина алып, ауырсаңыздар да жеңіл-желпі жағдайда өтеді.